Сатрау облысының бұрынғы әкімі Бергей Рысқалиевтің ісі ауданаралық сотқа түсті. Жалпы қылмыстық істердің жиынтығы 777 томды құраған. Әзірге негізгі айыпталушылар Бергей Рысқалиев пен інісі Аманжан Рысқалиев және тағы 9 сыбайласына халықаралық іздеу жарияланған. Рысқалиев ұйымдастырған қылмыстық топ мемлекетке және жеке тұлғаларға 70 миллиард теңгеден астам залал келтірген. Құзырлы органдар айыпталушылардың көптеген дүние мүліктерін тәркіледі және шетел банктеріндегі кейбір есепшоттарында жіті бақылауда ұстап отыр. Атышулы қылмыстық іс бойынша әзірге 22 адам айыпталған. Оның қашып кеткен 9-нан басқасы уақытша тергеу изоляторымен үйқамақта. Қазір сотқа келіп түскен қылмыстық істерді қарайтын судья белгіленіп, материалдармен танысуда. Алғашқы сот талқылауы үстіміздегі жылдың 24-ші желтоқсанында өтеді деп жоспарланып отыр. Ары қарай қосымша мәліметтерді алғашқы сот талқылауы өткеннен кейін қосымша хабарлайтын боламыз. Жариялы түрде өтетін болса, белгіленген заңға сай барлық бұқаралық ақпарат құралдары қатысатын болады.